Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Оқушылар, біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Өтініш оқушылар, ұмытпаңыздаршы. Зан адамды бағындырады, занды ақыл бағындырады. Тәуелсіздіктің тірегі атазан. Зан дегеніміз қоғамның негізгі тірегі. Қоғам деп отырғанымыз ол біздер. Конституция елдің барлық ережелері жинақталған мемлекеттің негізгі құжаты, сондықтан да біз оны атазан деп құрметтейміз. Әрбір адам өзінің де өзге елдің заңына бағынуға міндетті. Әр мемлекеттің өзіне тән заңы бар. Олай болмағанда дүние астан-кестен шығып, небір жан түршігерлік нәрселер болар еді. Оқушылар, заң дегеніміз, егер сізге біреу жаман атты сөз айтып, сізді балағаттаса, ол заң бұзып отыр деген сөз. Әр жерде әр түрлі заң болады. Жұмыстан, мысалы, себепсіз шығарып жүрсе, оның өзі заң бұзушылыққа жатады. Жұмыстан, мысалы, жалақы бермей жатса, тіпті өте қатты кешіктіріліп жатса, бұл да бір заң бұзушылыққа жатады. Әр жерде заң бар, достар. Заң болмаса, біздер жол астан-кестен болатын еді. Ешкім манағыдай жол бермей, ұрлық көп болатын еді. Заң болса, былай айтқанда хаос болады. Киноғыдағыдай бір байвик болады, бардак болады. Заң бұл өте керек. Заңның арқасында біз қазір бір-бірімізге жақсы өмір сүріп, бейбітшілікте өмір сүріп жатырмыз. Тіпті заң... Егер сіз заңға бағынбаған өзі, ол жаман болады мысалы. Мысалы, пешеходта сіз, мысалы, пешеходтан өту керексіз жолда. Сіз заңға бағынбай, заң бойынша пешеходта өтуіңіз керек жолдың бойы. Егер сіз заңға бағынбай, пешеходтан өткіңіз келсе, сізді мені, мысалы, кез келген адамды пешеходтан өтпесе, заң сақтамаса, оны машинаға қағып кетуі мүмкін. Яғни заң бәрімізді керек. Заң бізді құтқарып отыр. Заңның арқасында біз өмір сүріп отырмыз. Балам бол, басқа бол, бәріне заң біреу. Яғни осылай болу керек. Тіпті туысқаныңыз, досыңыз заң бұзса да, сіз оған ескерту керексіз. Атазан елдік пен тұрақтылық тірегі. Яғни заң деген конституция екеуі синонимдес. Конституция латыншадан аударғанда құрылыс, бекіту, орнату деген ұғымды береді. Конституция алғаш рет Англиядан 1679 және 1688 жылдары құқықтар жөніндегі Билл деген атпен қабылданған. Жазбаша конституция ең алғаш 1787 жылы Ақшта, одан кейін 1791 жылы Франция мен Польшада өмірге келген. Қазақстан Республикасының алғашқы атазаны 1993 жылы 28 қаңтарда қабылданған. Кейіннен еліміздің негізгі заңы 1995 жылы 30 тамызда бүкіл халықтық референдумда қабылданған. Қазіргі кезде 30 тамыз Қазақстан Республикасының Конституция күні болып саналады. Достар, заңдар заманға сай өзгеріп отырады. Я, біздің конституциямызда бірнеше рет өзгерді. Мысалы, бізде Қазақстанда бір ерекше заң шықты. Мен үшін ерекше, сіздер үшін білмеймін. Мысалы, пойызда мүлдем темекі шегуге болмайды. Я, мүлдем. Пойыздың тамбуры болсын, туалет болсын, басқа жерде болсын, темекі шегуге болмайды. Мысалы, СССР-де бір ерекше заң болған. Ол кезде үйлену керек болған. Егер 25 жасқа дейін бе, 23 жасқа дейін бе, дәл жасын білмеймін. Егер сондай жас аралығында үйленбесе, салық салынған. Яғни СССР-дің уақытында. Ата заным, алтын заным, ардағым, аялаған адамзаттың арманын. Жол бастайды болашаққа жасампас, әрбір бабаң тарауларың, тармағың. Алтын занда парасатым пайымым, алтын занда күш қуатым жалыным. Сен қорғайсың бостандық пен құқықты, анамдайсың елжіреген жаны күн. Біз ортақ тарихи тағды біріктірген Қазақстан халқы байырғы Қазақ жерінде мемлекеттілік құра отырып, өзімізді еркіндік, теңдік және татулық мұраттарына берілген бейбітшіл азаматтық қоғам деп ұғына отырып, дүниежүзілік қоғамдастыққа лайықты орын алуды тілей отырып, қазіргі және болашақ ұрпақтар алдындағы жоғарғы жауапкершілігімізді сезіне отырып, өзіміздің егемендік құқығымызды негізге ала отырып, осы конституцияны қабылдаймыз. Оқушылар,
Мен сіздерге қарапайым тілмен де түсіндіріп жібердім. Сіздер енді білесіздер заң не екенін. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.